Өңір башысының Сарағаштан кейінгі сапары Мақтарал ауданының орталығы Жетісай қаласында жалғасты. Әкімдік тарапынан бұл ауданға кезінде 117 тапсырма берілген. Өкінішке қарай соның 42-сі өз деңгейінде орындалмаған. Құрылысқа қатысты қордаланған мән-жайлар бар. Сондықтан жылына 200 әлеуметтік нысанның құрылысы жүргізілетін өңірде бірыңғай құрылыс саясаты атқарылуы керек. Облыс әкімі осыған назар аударды. Жобалаушы және мердігер мекемелердің жауапкершілігін күшейту міндеттелді. Судың да сұрауы бар. Қаржы жұмсалған жердің қадағалауы мықты болуы қажет. Тиісті сала жауаптыларына осы айтылды. Ауданда 2013-2014 жылдары 42 нысанның құрылысы жүргізілген. Пайдалануға берілген бұл нысандардың техникалық жағдайы жергілікті билік тарапынан осы күнге дейін түгелденбеген. Құрылыс басқармасы жүргізген мониторингтің нәтижесінде 4 нысанда ақаулар анықталған. Дергезінде дабыл қағуы тиіс аудан әкімінің орынбасары мен ауыл әкімдері, мектеп директорлары өз міндеттеріне ат үсті қараған. Құрылысқа техникалық бақылау жүргізген мекемелердің жұмысын жіті қарап, олардың лицензиясының кері қайтару тапсырылды. Бүгінде аудандағы 24 елді мекенде жерасты су қорларын анықтауға байланысты геологиялық барлау жұмыстарын жүргізу қажет. Халқы тығыз қоныстанған егіншілікке бейімделген өңірде су көздерін пайдаланудың тиімді жүйесін қалыптастырып, тазалау қондырғыларын орнату міндеттелді. 132,9 мың гектар егістік жердің 132,4 мың гектарына бекітілген жоспарға сәйкес ауыл шаруашылығы дақылдары егілген. Осының себебінен мақта алқабы 23 мың гектарға қысқартылған. Ақ алтынды суарудан үнемделген суды тиімді пайдалануда назардан тыс қалмады. Тамшылатып суаруға нәтиже нашар. Жекенің қолындағы 486 шақырымдық 175, ал коммуналдық меншіктегі 23,5 шақырымдық 22 канал жөндеуді қажет етеді. Тиісті орындарға осы жұмыстарды атқару жөнінде бірден бір өтінім берілмеген. Әкім жеке қожалықтағы канал иелеріне суару мықты болу керектігін айтты. Су проблемасын шешуге талпынбаған аудандық ауыл шаруашылығы және жер қатынастары бөлімінің басшысы қызметінен алынды. Шағын фермалар, құс фабрикалары, мал бордақылау алаңдарын ашу сынды істер ұмытылмауы тиіс. Ауылдық аймақтарда жұмыссыздықты жою үшін мал шаруашылығы жобаларын іске асыру керек деген Асқар Мырзахметов осы жұмыстарды атқаруға бір ай мерзім белгіледі. Оң нәтиже болмаса жауаптылардың қызметке сәйкестілігі күн тәртібіне қойылатын ескертті. Мақтадан мал азығын алуға болады. Бірақ ілгері басқан іс көрінбейді. Асқар Мырзахметов аудандық кәсіпкерлік бөлімінің басшысын атқарып отырған қызметінен босатуды тапсырды. Облыс әкімінің орынбасары Сапарбек Тұяқбаевқа индустрияландыру картасына ауданда шұрат өндіру жобасын енгізуді жүктеді. Сондай ақ ауыл әкімдерінің жерді аукционға шығаруда барынша жариялықты қамтамасыз етуді талап етті. Ауданның әлеуеті зор, бірақ оны әлі де толық пайдаланылмай келеді. Заман талабы жаңа міндеттер мен мақсаттар. Облыс әкімінің түпкі талап еткені осылар болды.